Ел тәуелсіздігінің 30 жылдығы қарсаңда Шығыс Қазақстанда тәуелсіздік монументі ашылды. Облыс орталығы Өскеменде қойылған еңселі ескерткіштің биіктігі 16 метрге жуық. Төбесінде Қазақ хандығының негізін қалаушылар Керей мен Жәнібектің, орталық бөлігінде Төле би, Қазыбек би және Әйтеке би мүсіні орналасқан. Төменгі бөлігінде Қазақстанның даму тарихы бейнеленген барельеф бар. Күртелі мүсіндерді семелік Нұрбол Қалиев жасаған. Көрікті композицияның ашылу салтанатына еліміздің премьер-министрі Асқар Мамин және облыс басшылығы қатысты. Қазақстан тұңғыш президенті елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың арқасында Қазақстан тәуелсіздікке қол жеткізді. Бабаларымыз ғасырлар бойы армандаған мұраты іске асырылды. Әрбір қазақстандық Нұрсұлтан Әбішұлының тәуелсіздік бабаларының қанымен келген киелі құндылық деген сөздерін үнемі жанында сақтауы тиіс. Қазіргі таңда Қазақстан тұрақты дамуда. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев егемен еліміз жаңа белестерге бастап келеді.